Облыста карантин режимінде тәртіп бұзушылықтар тыйылмай тұр. Бүгінге дейін осындай 1600-ден астам дерек тіркелді. Заңды белшесінен басқандардың 900-ге жуығы қала тұрғындары. Бірі шектеу талаптарын ескермесе, енді бірі қарапайым санитарлық шараларды сақтамаған. Шаһардағы құқық бұзушылықтарды әріптесім Зейнер Ғали айтсын. Мейрамханада туған күн тойлау, шектелген уақыттан тыс сауда-саттық жасау, рұқсат етілмеген кафелердің тұтынушыларды қабылдауы, бұл 17 тамызға дейінгі анықталған факты. Ал карантин талаптары жеңілдетіліп, нысандар біртіндеп жанданғанда, қарапайым санитарлық шаралардың сақталмауы індеттің деңдеуіне одан әрсеп болуда, дейді мамандар. Мәселен, бүгінгі дейін бетперде тақпай сенделгендердің 190-нан аса фактісі тіркелген. Бүгінгі таңда Атырау қаласында 900-ден жуық фактілер анықталды карантиндік режим бұзылған жөнінде. Соның 250-іне Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзушылығының 425-ші бабының 1-ші тармағы бойынша іс қозғалды. Соның ішінде тоқталып айта кететін болсақ, 10-нан астам фактілер ол үйлерінде той өткізген фактілер болды. Сосын үйлерінде азық-түлік магазиндерде бетпердесіз арнайы қолғапсыз жұмыс жасап заң бұзғандар анықталды. Сонымен қатар мына сұлулық салонындағы жасайтын қызметкерлер өздерінің үйлерінде қызмет көрсеткендер анықталды. 17 тамыздан бастап қала көшелеріне жан бітті. Ірі сауда нысандары мен базарлардың қызметі жанданды. Осы ретте кәсіпкерлер рұқсат қағазын арнайы электрондық порталдан алуына болады. Қазақстан Республикасы бас санитарлық дәрігерінің 47-ші қаулысына сәйкес барлық кәсіпкерлік субъектілерге рұқсат алу үшін InfoQazakhstan электрондық порталына тіркелу қажет. Жұмысты қайта бастаудың екі түрі бар. Жаңағы хабарландыру арқылы және тексеріс арқылы. Айта кетерлік, Қазақстан Республикасының бас мемлекет санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес еліміздегі барлық бизнес түрлерінің 90% дерлік хабарландыру арқылы жұмысы қайта іске қосылады. Алайда жұмысты қайта іске қоспас бұрын жаңағы бас мемлекет санитарлық дәрігерінің қаулысындағы әр қызмет түріне бекітілген алгоритмге және санитариялық талаптарға сәйкестендіру қажет жұмыс орындарын. Шаһарда шектеу шаралары 31 тамызға дейін ұзартылды. Сондықтан мамандар атыраулықтарға қаулыда бекітілген талаптарды сақтауды міндеттейді. Айта кетейік, тамыз айында арнайы мониторингтік топ өкілдері 500-ге жуық рейдтік тексеріс өткізген. Зейнер Ғали, Тілекқабыл Ғұмаров, Атырау телеарнасы.